Міне, әрқайсымызды асыл армандарымызға құлшындырған маусымның тағы бір таң атты. Армысыздар, ардақты ағайын. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Бүгін бейсенбі, маусымның төрті. Бүгінгі хабарымызда тәуелсіз Қазақстан ғылымына арналған жаңа залдың ашылуына қатысып, өмірден ерте озған сықақшы Мартбек Тоқмырзаның шығармашылығы туралы сырға қанығып, киногер Айдарынан халық қаһарманы майдангер жазушы Бауыржан Момышұлы фильмі жайлы біле аласыздар. Гүлмира, жадыраған жаздың таңы қандай керемет десеңізші. Таң шапағына шомылып, таңғы жаттығуларын жасап, жаңа күнді бастап кеткен көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Иә, қуаныш алдымен 4-ші маусымның маңызды мәдени оқиғаларына кезек берейік. Өйткені бүгін Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері күні екенін естеріңізге саламыз. 1992 жылы 4-ші маусымда Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен тәуелсіз Қазақстанның жаңа мемлекеттік рәміздері бекітілгені бәріміздің есімізде. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы, елтаңбасы және әнұранымыз мемлекеттің негізгі рәміздері болып саналады. Міне содан бері 4-ші маусымды ел тарихында жаңа мемлекеттік рәміздер күні ретінде мерекелеп келеміз. Иә, 1992 жылы 3-ші маусымда елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен Қазақстан Республикасы мемлекеттік жалауы туралы, Қазақстан Республикасы мемлекетінің елтаңбасы туралы, Қазақстан Республикасы мемлекеттік әнұранының музыкалық редакциясы туралы заң күшіне енді. 2009 жылы Қазақстан Республикасының ұлттық кітапханасының мәдени бағдарламалар орталығында педагогика ғылымдарының докторы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Қайрат Закиряновтың Шыңғыс ханның түркілік ғұмырнамасы атты кітабының тұсаукесері өтті. Шыңғыс ханның түркілік ғұмырнамасы кітабында Шыңғыс хан мемлекетінің құрылуы, Шыңғыс хан әулетінің генетикалық мұрасының мәселелері талданған. Шыңғыс хан мемлекеті мен Қазақстан тарихы арасындағы өзара байланыс сараланып дәлелденеді. Ру таңбаларының шығу тарихы ғылыми тұрғыдан түсіндіріледі. Сонымен қатар Қайрат Закирянов қазақ халқының тұрғылықты мекені, басқа халықтармен және өркениеттермен байланысты, халық болып қалыптасу жолындағы жеңістері мен жеңілістері мәселелерін қарастырады. Бұл ғылыми еңбекте қазіргі Қазақстан территориясының қалыптасуы мәселелерін саралай отырып, автор Шыңғыс хан мемлекеті мен Қазақстан тарихының белгісіз беттерін ғылыми дәлелдерді келтіре отырып ашуға ұмтылады. Таяуда небәрі 40 жасында дүниеден озған қазақтың талантты сатирігі, халықаралық шабыт фестивалінің лауреаты Мартбек Тоқмырзаның жаңа жинағы оқырмандарға жол тартқанын оқырман қауым жақсы біледі. Жатып атар сөз мергенінің кітабы жайында әріптестеріміздің бейнесюжетінде. Мартбек Тоқмырза, ол кісі жайлы естелік айтатындардың сөзіне құлақ қойсаңыз, қандай ізгі жанның өмір сүргенін сезінесіз. Сатираға өте бейімі бар еді, қысқа нұсқа жазуда. Әсіресе мына өлеңдер прозалық болсын, мейлі поэзиялық болсын шығармаларында қысқа нұсқа жазу. Өзі сынап отырған нысанасын аша білу. Оқырманға өзінің ой пікірін айтпай жеткізе білу. Ермахан Шайхұлы мен Мартбек Тоқмырзаны әзіл сықақ қана жақындастырмайды. Бір жатақханада бірге тұрған, жарты нанды жарып, бүтін нанды бөліп жеп, біте қайнасқан жастық кезеңдері де тоғыстырады. Ол да сабақты өте жақсы оқыды. Қолы қалт ете қалған кезде кітапханалардан табылды. Тіпті жатақханада келгенде де қолынан кітап түспейтін деп айтсақ болады. Ол кез келген адаммен тез тіл табысып кететін, ешкімді жатырқамайтын. Өзі сондай бір қасиеті бар, бүкіл адамзат баласын бауырым деп өзінің бауырына тартып тұратын. Ешкімді ренжітуді, өкпелетуді білмейтін. Ол өз шәкірттерімен де етене жақын араласып, бір отбасының балдарындай болып жүргенін білем. Оны курстастарымен тілдессеңіз де солай дейді. Ол жағы курстастарын еліне апарып, немесе ол курстастарын еліне барып деген сияқты ата-анасымен таныстырып, сондай бір бауырмалдық, туған-туысқандық қасиет. Нағыз қазақтың бойындағы бар қасиет, жақсы жағында қасиеттер сол Мартбектің бойынан табылатын. Қуаныш, қазір ресейлік телеарналарды қарап отырсаң, осы жастардан құралған өнерлі топтарды көріп мен таң қалам, өте көп. Рас айтасың, жалпы кейінгі уақытта біздің елімізде де өзіндік эстрадаға жаңаша бір үрдіс алып келе жатқан жас топтар да көпшілік. Иә, маған мәселен дарынды жастардан құралған Кемел тобының шығармашылығы ұнайды. Олардың өзіндік мәнерін бірден байқауға болады негізі. Дұрыс айтасыз. Құрметті көрермендер, қоңыр домбыраның үніне үн қосып, өнер әлеміне үркердей шоқ жұлдызы болуға талпынып келе жатқан Кемел тобының әншілері, яғни Әсет Ақдәулет, Мұхаммед Қасым, Әукен және Төлеби Тәңірберген сынды Кемел тобының әншілері бүгін біздің студиямызда қонақта. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң, жігіттер.
Жалпы әңгіменің басын Кемел тобының құрылу тарихынан бастайық. Қалай кездестіңдер, жалпы қай жерде оқыдыңдар, қай жерде білім алдыңдар, содан бастайықшы әңгіменің басын. Кемел тобының жалпы құрылуы осы 2014 жылдың соңғы 90 айынан бастап құрыла бастады. Сол бастан бастап жұмыс жасап, бірімізде сол ең бірінші кастинг арқылы таныстық. Осы белгілі продюсер Жанна Абуова топ құрып жатыр деп естіп, бәріміз кастингке барып, сол жерден топтан іріктеліп, сол жерде бағымыз жанып, қазір үшеуміз бір топта, осы Кемел деген топта жұмыс жасап жатырмыз. Бәрекелді, музыкалық білімдерің бар, иә? Бар, музыкалық білімдеріміз бар. Топ құрылғанына жарты жыл уақыт өткен екен. Құдай қаласа, жақында жаңа бейнебаяндарыңды көрермен, тыңдарман назарына ұсынбақ ойларың бар екен. Енді осы бейнебаян жайында айтайықшы, бұл бейнебаяннан не күтесіңдер? Бейнебаянның сюжеттік желісі қандай? Бұйырмасы махаббатым әніне түсірдік. Осы Үшқоңыр жерінде және де тағы басқа осы Алматының әсем қалаларын жерлерінде түсірдік. Жалпы сюжеті махаббат тақырыбында, махаббат жайында сюжет өрбіді. Онда өзімізді таныстыру ешқандай паспорт болатындай ән емес, бірақ десек те елеулі еңбектің арқасы деп ойлаймыз. Біраз жұмыс жасалды жалпы. Жалпы ол түсірілген бейнебаян қандай әнге түсірілген? Яғни ол эстрадалық ән бе, я болмаса жалпы біздің орындап жатқан әндеріміздің бәрі эстрадалық ән. Енді көрерменге түсінікті болсын, қазір қолдарында қазақтың қоңыр домбырасын әкеліп отырсыңдар, иә? Менің білуімше сендер эстрадалық жанрда сонымен қатар дәстүрлі әндерді де біріктіріп, ұштастырып деп айтуға болады, үйлестіріп, қосып жаңа бағытта өздеріңше топ құрып отырсыңдар. Дұрыс қой? Жаңа бағыт демекші, енді біздің бағытымыз қазір осы табиғи қазақилық бағыттағы әндеріміздің табиғатта соған байланысты. Жалпы біздің бағдарымыз сол қазақилық бойымыздағы бар қасиетпен сол әнімізге домбыра қосамыз, бар болғаны айырмашылық, басқа топтардан ерекшелік деп соны ауыз толтырып айта аламыз. Енді негізі өздерің айтып отырсыңдар, иә, кастинг, яғни іріктеуде бір-біріңмен танысып, топ болып құрылдыңдар. Ал оған дейін өздеріңнің армандарың болды ма? Осындай топта ән шырқасақ немесе жеке әнші болсақ деген? Енді үшеуміздің арманымыз бір болды. Негізі топ құрамыз деп, мысалы, үшеуміздің де арманымыз болған шығар. Менің арманым, мысалы, келешекте әнші болу, жалғыз шығу емес, топта өнер көрсету. Топта өнер көрсету деген арманым болды. Енді Құдайға шүкір, қазір сол арман орындалды деп айтуға болады. Жүзеге асуда. Жалпы жігіттер, әңгіменің басында ашып айтпадыңдар, иә, білімдерің қандай? Жалпы музыкалық, оның ішінде эстрада жанры ма, я болмаса дәстүрлі әндерді орындаушы ма едіңдер? Осы Алматы қаласында мен Жүсіпбек Елебеков атындағы эстрада цирк колледжін 2013 жылы тамамдадым. Түлегімін эстрада вокал бөлімін бітірдім. Бәрекелді. Мен Тараз қалалық педагогикалық институтының 3-ші курс студентімін. Музыкалық білім беру мамандығында оқып жатырмын. Тараз қаласында қашықтан оқыту. Жақсы. Мен осындағы Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының биылғы түлегім. Енді жігіттер, алдымен өнерлеріңді халыққа көрсету үшін, иә, олардың бағасын алу үшін біраз еңбектің қажет екені анық. Қалай ойлайсыңдар, Кемел тобын халыққа таныстыратын қандай ән болады? Біздің енді қазіргі таңда әндеріміз әлеуметтік жүйеде 5 әніміз бар, бірақ енді халық әлі танып, осы әнмен бізді таниды деген әніміз әлі шыққан жоқ. Шыққанда да қазір бір 5 әніміз ішінде барлығы жақсы, әрине ішінде Тексен деген әніміз бар. Сол әнді халық орындаған жерінде жақсы қабылдап жатыр қазір. Жақсы қабылдап жатыр деген сөз, бұл халыққа танылудың бірден бір жолы болып табылады негізінен. Енді өздеріңе сәттілік тілейміз. Бүгін домбыра әкеліп отыр екесіңдер. Қандай тартуларың бар қайырлы таңның көрермендеріне? Өзіміздің ән қоржымыздан «Көзге тамшылар» деген әнді тартамыз. Мархабат. Тереземді қағып тұрған әлде көзгі тамшылар, сезіміме тербетіліп жүрегімнен ән шығар, сезіміме тербетіліп жүрегімнен ән шығар.
Бәрекелді. Негізі, Қуаныш, осы күзгі тамшылар әнін мен әлеуметтік желіден тыңдап, жаңа өзіме сұхбат басында айтқан болатынмын. Кемел тобының осы әні маған ұнап, осы жігіттерді студияға шақырып, көрермендерге де таныстырсақ деген ой туындаған болатын. Бәрекелді. Енді Әсет, менің таңғалып отырғаным, мына қолыңдағы қоңыр домбыраны алсам бола ма? Мына қоңыр домбыраның мынадай дүниесі бар екен. Мен бұрын соңды домбырада бұндай не деп айтсақ болады? Қалай айтамыз? Бұны енді дыбыс қабылдағыш қой, сахнада орындаған кезде. Иә. Жанды дауысты орындаған кезде мына жерде микрофон салатын жері бар. Осы арқылы дыбыс қабылдайды. Яғни домбыраның өзіне микрофон алып келмей, тек қана не арқылы аппаратураға жалғанады. Түсінікті. Жалпы жігіттер, енді жұмыс жасап жатқандарыңа, жалпы кемел тобы болып құрылғандарыңа аздаған уақыт болды. Дегенмен де, армансыз адам болмайды демекші, алдағы жоспарларың қандай? Естуімше, жаңа кемел тобы жаңадан құралса да, альбом жазу үстіндесіңдер өздеріңнің жеке. Сол жағдай айтып өтсіңдер. Біздің арманымыз өте көп, жалпы осы кемел тобының алға жетелесек деген мақсатта қазір көптеген еңбектер жасап жатырмыз. Жаңағы Мұхаммед Қасым айтпақша, қазір 5 әніміз шығарыпта жүр. Оның үстіне қазір көптеген әндер тағы да жазылып жатыр. Бұйырса, алдағы уақытта осы Бұйырмас махаббат әні клип шығарып көрсе, одан кейінгі тағы да бірнеше әніміз жазылып жатыр. Ол альбом болып жақын арада жоғарыда шығып қалады бұйырса. Енді өздерің айтып отырсыңдар, иә, кемел тобы біраз жұмыстар жасап жатыр, иә. Ал енді бүгінде топтар көп. Я заман талабы сол шығар, күнделікті еңбек, күнделікті ізденіс қажет. Өзге топтан кемел тобын не ерекшелендіреді деп ойлайсыңдар? Қандай ерекшеліктерің бар, жігіттер? Жалпы бізге берілген тапсырмалар өте көп. Соның ішінде ең бастысы бір-бірімізден ажырап кетпеу, одан кейінгі бірлестігіміз мықты болу, бірлесе отырып жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді. Жұмыла отырып көптеген жұмыстар атқару. Енді басқа топтардан айырмашылығымыз қазір осы әуелеткен әндерімізде күмбірлеген қос домбыраның дыбысының қосылуы, қазақилық бақыты қазір халықтың, көрермендердің, тыңдармандардың талғамына қарай жақсы әндер жазу. Сұраныс бар. Сұраныс бар, Аллаға шүкір, қазір. Жігіттер, мен бағана әңгіменің басынан бастап мынандай бір сұрақ қойғым келіп отыр, ол біздің көрермендерге де қызық шығар. Неліктен топтардың аты кемел деп аталды? Оған кім себепші болды? Сендер тарапынан ма, жоқ әлде өздерің айтып өткен продюсерлердің ұсынысы болды ма сондай? Ол продюсермен келісіп қойылған, бірлесе отырып, бірлесе қойылған біздің топқа қалған есім кемел. Енді мен қоям, болмаса Әсет қояды деген емес. Неліктен кемел? Кемел енді қазақта келешек, кемел келешек деген керемет сөз бар ғой. Сол сөзге лайық болып, кемел деген сөзге лайық болу үшін кемел деген топты атты қойған болатынбыз. Және де осы істеген жұмысымыздың барлығы көбінесе осы кемел деген атқа лайық болу үшін. Ол кемел деген керемет сөз, кемелденген, кемел келешек деген сияқты. Келешегіміз кемел болсын деген ниетпен қойдық. Түсінікті. Бәрекелді. Ал өнердегі өзге топтардан, иә, өздерің үлгі тұтатын, еліктейтін топтарың бар ма? Немесе өнерін ерекше бағалайтын делік? Енді қазір ауыз толтырып айтатын қазақта нағыз ағаларымыз, ол Музарт тобы, өз алдына бір бөлек. Бала жастан мектеп табалдырығында жүргеннен ақ сол кісілерге еліктеп, сол кісілердің әндерін тыңдап, сол кісілерге қарап бой түзе өстік. Қазір де сахнада сол кісілердің әндерін тыңдап жүрміз. Енді қазақта өте топтар өте көп. Жігіттер тобы болсын, меломен тобы болсын, Нұрмұқасандық ағаларымыз бар. Қазір қазақилық нағыз домбырасын тастамай, сол кісілердің әндерін тыңдап, сол кісілерге қарап сахнада үйреніп жатқанымыз өте көп. Иә, өнерін ерекше бағалаймын дейсіздер ғой. Бәрекелді. Олай болса, жігіттер, біз өздеріңе өнер жолында тек қана табыс, сәттілік тілейміз. Алда көрермен назарына міндетті түрде бейнебаяндарыңды әкеліп, осы жерде сау кесерін кесеріміз деген ойдамыз. Құдай қаласа. Иә, расында да, жігіттер, сендерге тек қана шығармашылық шабыт тілейміз. Ал біз көрермендер хабарымызды одан әрі жалғастырамыз.
Сүт айран немесе ұйыған сүтпен бетті жуы ежелден келе жатқан көптеген елдерде тараған ең ескі тәсіл. Бетті осы сүт айранмен үнемі жуып тұратын болсақ, көздің алдындағы әжімдер көп уақыт өтпей тартылатын болады. Бүгінгі таңда кезгелген қыз келіншек әдемі болу үшін талпынып тырысатыны белгілі. Сонымен әдемілікті сақтап қалу үшін не істеуге болады? Ну, ни для кого не секрет. Жасыратыны жоқ, нәзік жандылардың барлығы әдемі болғылар келеді. Уақыт өтсе де, жас әрі көрікті болу үшін не істемейді. Ол үшін қыз-келіншектер косметика қолданады. Әрине, бет әлпетті бойымен әрлеп сұлулау уақытша екені бәрімізге белгілі. Қалай тырыссақ та, уақыт өтсе, адам қартаяды. Толқын Марат фейс-фитнес саласы бойынша білімін АҚШ, Ресей елінде жетілдіріп келген фейс-фитнес жаттықтырушысы. Оның ойынша адам беттегі әжімді бетке арнайы жаттығу жасау арқылы жоюға болады екен. Бұл әдіс ең алдымен 60-шы жылдары өткен ғасырда Германияда пайда болған. Содан бері бүкіл дүние жүзіне тараған. Америкада, Жапонияда, Европада, Қытайда бұл өте танымал әдіс. Бұл әдіс қалай жұмыс істейді? Біздің денеміз, ағзамыз бір тұтас жүйе. Біз енді денемізді бір ретке келтіру үшін не істейміз? Біз спорт залға барамыз, фитнеспен айналысамыз, тамақтануды реттейміз. Соның нәтижесінде біз денемізді ретке келтіру ғана емес, сонымен бірге денемізге сұлулықты қайтара аламыз. Әрине, бет әлпетіңізге сапасыз бояуды жағып, оған арнайы күтім жасамасаңыз, онда құр жаттығу арқылы сұлулықты сақтап қалу мүмкін емес. Егер сіз косметика қолданатын болсаңыз, оны ережеге сай пайдаланғаныңыз жөн. Косметиканы ең алдымен дұрыс жаға білу керек. Содан соң беттің терісін қалыпты жағдайда ұстау үшін оны дұрыс жуып, тазалаудың өзі өнер. Өйткені беттің терісі нәзік. Егер күтім болмаса, бетке әжімнің ерте түсуі мүмкін. Сонымен фейс-фитнес жаттығуына қайта тоқталайық. Жалпы фейс дегеніміз бет, ал фитнес жаттығу деген мағынаны береді. Сонымен бетке қалай әрі қандай жаттығу жасауға болады деген ой туындайтыны анық. Бетімізде біздің 57 түрлі бұлшық етіміз бар. Әр бұлшық етке бөлек жаттығу жасалынады. Мысалы, маңдай бұлшық еттеріне бөлек. Маңдайда жас келе, өздеріңіз білесіздер, қыртыстардың пайда болуы соның алдын алады, ал түскен қыртыстарды жазуға көмектеседі. Мына қастың арасындағы бұлшық ет, оған да вертикальді түрде қыртыс түседі, ол қыртысты жазуға да болады. Жасыратыны жоқ, уақыт өте маңдайға көлденен әжім түсетіні белгілі. Ал оның алдын алу үшін мынандай жаттығу жасауға болады. Қолдарыңызды айқастырасыздар, саусақтарыңызды. Сөйтіп, маңдайымызға жатқызамыз. Маңдайдың бұлшық еттерін жоғары қарай тартамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Осылай 30 рет қайталаймыз. Бұл жаттығуны жасаған кезде біздің қолымыз бізге көмектеседі. Заманның ағымына қарай сұлулықты сақтаудың әдістері де өзгеріп келеді. Мәселен, Айгүл Маратқызы мануалды скульптурлық массаж кеңесшісі. Ол беттегі әжімнен арнай жаттығу жасау, сондай-ақ массаж әдісі арқылы да құтылуға болады дейді. Қазіргі кезде Европада ең әйгілі массаждардың, жиі қолданатын массаждардың бірі бұл мануалды скульптурлық массаж. Яғни бұл терінің беткі жағында емес, терең бұлшық еттер тереңдігінде жұмыс істелетін массаждың бір түрі болып келеді. Осы массаждың негізінде ер адам болсын, әйел азаматы болсын, терінің бет келбеті жақсарып, қан айналымы жақсарады, лимфа жүйесі жақсарады, және де жүйке жүйесі жақсарады. Алғашқыда бұл пікірді естіген адам бұл құдды қиялға толы бос сөз деп ойлауы мүмкін. Бірақ бетке арналған жаттығуларды үзбей, бір апта қайталаса нәтиже шығатын көрінеді. Көздің айналасындағы бұлшық ет бар. Осы көздің айналасындағы бұлшық еттің әсіреуі нәтижесінде біздің көзіміздің жоғары жағындағы терісі салбырайды. Бұл тері салбырағаннан біз не істейміз? Біз қасымызды жоғары көтере бастаймыз. Қасты жоғары көтергеннен маңдай қыртыстанады. Осы бір ғана көздің үстіндегі
терінің салбырауының әсерінен қаншалықты өзгеріс пайда болады. Көрдіңіз бе? Осы өзгерістердің бәрін нәтижесін жоруға болады. Ол үшін көзінің айналасына бөлек жаттығулар жасаймыз, маңдайға арналған бөлек жаттығулар жасаймыз. Яғни жа айтып кеткенде, беттің әртүрлі бұлшық еттерінің бәріне әртүрлі 27 түрлі жаттығу жасауға болады. Сонымен қорытай келгенде, фейс-фитнеспен шұғылданған адам бетінің сұлулығын, бетінің жастығын сақтап қалады. Әрі бұл әдіс кәріліктің алғашқы белгілерін жоюға көмектеседі екен. Ұлы Отан соғысының батыры Бауыржан Момышұлы «Көз алдында бәріңсің» деген өзінің кітабында «Біздің замандастарымыз өз заманның даңқты ұрпағы бола алады» деген екен. Оны жоққа шығаруға болмайды деп айтып кеткен екен Гүлмира. Иә, ол біз өмір сүрген заман мен сендер өмір сүрген дәуірдің айырмасы жер мен көктей. Заман қайталанбайды. Сондықтан бізді дұрыс түсінуге тырысыңдар деп өтініш білдіреді. Осы бір ойлардан бір беткей батырдың болмысының нәзік сезімтал қырларын көре аламыз. Гүлмира, біздің отандық режиссерлер, яғни Ақан Сатаевтың түсірген Бауыржан Момышұлы атты фильмінде жалпы осы батырдың болмысы қаншалықты ашылды деп ойлайсың? Қуаныш, сенің бұл сұрағыңа менің ойымша біздің тілшілеріміздің жауап бергені жөн болар. Олай болса, экранға назар аударайық. Екінші дүниежүзілік соғыстың даңқты жауынгері халық қаһарманы Бауыржан Момышұлын тағы бір рет таныстырып жату артық. Оның соғыс жылдарындағы ерлігін айтпағанда, көзінің тірісінде аты аңызға айналған Қазақтың батыр ұлы бірнеше таңдаулы шығармаларын жарыққа шығарып, артына үлкен рухани мұра қалдырды. Как туда бегом, товарищ комбат? Это же невозможно. Невозможно, говоришь? Дай винтовку. Хабар агенттігінің тапсырмасымен режиссер Ақан Сатаев пен сценарист Тимур Жақсылықовтың шығармашылық бірлестігі аясында Бәукеңнің өнегелі өмірін паш еткен фильм өткен жылы жарыққа шыққан болатын. Во дает комбат. Крепкий мужик. Жалпы тарихи фильмдерді сериал түрінде түсіру ол өте қиын. Әдетте мысалы сериал дегенде біздің санамызда бір үйдің айналасындағы, ошақ айналасындағы махаббатқа құрылған оқиғалармен болып жатады ғой әдетте сериалдар. Ал Момышұлы туралы және соғыс туралы сериал түсіру және оны сериалдың мақсаты енді көрерменді сериалдан сериалға жібермей ұстап тұру ғой. Солай сериал, соғыс туралы сериалды түсіргенде көрерменді ұстап тұру қиыншылығы өте үлкен болады. Бұл жерде сериал арқылы, Момышұлы сериал арқылы түсінгеніміз сценаристке өте үлкен жүк артылады. Біріншіден, себебі сценаристтің тек драматургиялық қабілеті ғана емес, бұл жерде үлкен тарихи білімі де үлкен рөл атқарады. Соғысты басынан өткерген қатардағы жауынгер емес. Керісінше, хас батырдың өмір жолына арналып түсірілген бұл фильмнің жарық көруіне Александр Бектің «Волоколамск тас жолы» атты кітабы арқау болған. Оқиға 1941 жылдың шілдесінен басталады. Аға лейтенант Бауыржан Момышұлы әскери комиссариатта қызмет етіп әскерге сұранып жүреді. Осы кезде Алматыға дивизия жасақтау мақсатымен генерал-майор Панфилов келеді. Сәті түсіп Бауыржанмен танысқаннан кейін Панфилов оны бір батальонға командир етіп тағайындайды. Осылайша болашақ қаһарман жау шебіне аттанады. Пока только на бумаге и будет состоять из призывников, так сказать, второго эшелона. Кадровых военных мне дали мало. Бұл жерде Момышұлының бізге үрген алғашқы 4 сериясында негізінен сол жұмыс барысындағы өзінің образ бейнесі жақсырақ ашылады. Отбасы көрсетіледі, оның қызы көрсетіледі, ауыр аяқ жары көрсетіледі. Алайда отбасын негізгі драматургиялық линия ретінде алмайды. Негізінен сол батырлығы, сол әскери данышпандылығы, тактикаларды ұтымды құрай білуі сол турасында. Жақсы. Бірақ есінде болсын. Жау ең бірінші пулеметшілерді көздейді. Қазір естуімше шұғыл оқытып жатқан көрінеді ғой. Диалогтардың ұтқырлығы, әдетте бізде сериалдарда көбінесе диалогтардың өтірік шығуы, сондай жасандылығы көбірек басымдылық беріп жатады. Ал бұл сериалдан біздің түйгеніміз диалогтар өте ұтымды және барынша шынайы, мейлінше жақсы деңгейде шыққан.
Бас-аяғы 4 сериядан құралған бұл фильмнің әрғайсының ұзақтығы 40 минуттан тұрады. Алайда бұл бірінші маусымы ғана. Фильмнің түсірілім барысы Қазақстан аумағымен Минск қаласында жалғасын тапқан. Онда Мәскеу түбінде болған шайқас қойылымдары түсірілген. Фильмде басты рөлді сомдау бақыты Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ драма театрының актері Еркебұлан Дайыровқа бұйырады. Сондай-ақ телехикаяға Әсел Сағатова, Бауыржан Момышұлының әйелін, Виктор Ашанин, генерал Панфиловтың рөлін, Саят Есенбаев, лейтенант Қасеновтың рөлін сомдаған. Сериалда негізінен кәсіби білікті әсіресе театрда бір 5-10 жыл кемінде еңбек етіп кәдімгідей тер төккен актерлар өнер көрсетеді. Жалпы актердің тарихи тұлғаға ұқсауы өте үлкен рөл атқарады негізінде. Бұл тұрғыдан Еркебұланның түр тұлғасы да, бір қайсарлық мінезі де, көзіндегі оты да барлығы өзінің актерлық шеберлігімен ұштасып барынша жақсы түсірілген. Қазақ тарихында өшпес із қалдырған Бауыржан Момышұлы сынды туған ұлдар саусақпен санарлық. Жалпы бұл қазақ елі сан жыл күткен айтулы фильмнің жарыққа шығуы барша жұрт үшін бір жағынан тосын сый болса, екінші жағынан елім деп еңіреген, етігімен су кешкен батыр рухының араға жылдар салып барып, өз халқымен қауышуы. Ал оның одан да басты құндылығы өр тұлғалы батыр ерлігімен ұлт жандылығының елеулі сәттерінің үлкен экраннан бүгінгі ұрпаққа үлгі өнеге болып тарауы. У вас сын родился? Сын? Да. Спасибо. Спасибо, рахмет. Гүлмира, ғылым ордасы республикалық мемлекеттік кәсіпорында Қазақстан ғылымының мұражайы ашылғаны белгілі. Яқоныш таяуда ғана ол жерде тәуелсіз Қазақстан ғылымына арнайы зал ашылды. Иә, біздің әріптестерімізде осы арнайы залдан оралған екен, ендеше кезек әріптестерімізде. Ғылым ордасы республикалық мемлекеттік кәсіпорынның ұйымдастыруымен музейлер және қоғамның тұрақты даму атты салтанатты жиын өтті. Шара барысында мұражай танудың өзекті мәселелері талқыланып, бұған музей танушылар, ғалымдар мен шетелдік мәдени орталықтардың өкілдері қатысты. Ғылым ордасында 4 мұражай бар. Бұл мұражайдың қызметкерлері мына жан-жаққа бүткіл саяхаттарға шығып, экспедицияларға шығып, шетелдерге шығып, мына аса құнды жәдігерлерді жинап алып келеді. Өзі жалпы музейдің миссиясы мынау не жәдігерлер жинау, оны ары қарай насихатта, оны ғылыми тұрғыда зерделеу ғой. Мысыр мемлекетінің осы мәдениет жөніндегі аташесінің осы ғылыми қызметкеріменен бірігіп отырып меморандумға қол қойдық. Ол меморандумда біздің қызметкерлер Мысыр еліне барып, солардың жақсы мына мұражай, соның кейін кітапхана саласындағы жақсы өздерінің тәжірибесін алмасады. Биыл құрылғанына 5 жыл толатын Қазақстан ғылымының тарихы мұражайы құнды жәдігерлермен толықты. Турасын айтсақ, мұражайда тәуелсіз Қазақстан ғылымының тарихы атты қосымша зал ашылды. Мұражай экспозициясының жаратылыстану ғылымы кешенінде отандық биолог ғалымдар мен дәрігерлердің жасаған препараттары, олардың экологиялық мәселеге байланысты әзірлеген бағдарламалары көрсетілген. Сондай-ақ техника ғылымдарына арналған сөреде математика саласындағы жетістіктер топтастырылған. Елбасы бастамасымен 2004 жылы жүзеге асырылған мәдени мұра бағдарламасына арналған арнайы бұрыш мол мағлұматтарға толы. Ресей ғылым академиясы этнология және антропология институтының антропологиялық реконструкциялар зертханасының аға ғылыми қызметкері Елизавета Веселовскаяның Абылайхан бас сүйегінің негізінде жасалынған құжаттық портреті бойынша сәулетші Тілеуберді Бинашевтің қойған Абылайханның бюстіне зал төрінен орын берілген. Ғылымда қалыптасқан негізгі 4 бағытта құрылды. Бірінші бағыт елбасы және ғылым деп аталады. Себебі 1991 жылы Қазақстан тәуелсіздік алғаннан бастап осы елбасының көрегендік саясатының арқасында біз көптеген жетістіктерге жеттік деп толығымен айта аламыз. Себебі біз өздеріңіз бірінші витринада көргенде елбасының бастамасымен 2001 жылы осы бір алғашқылардың бірі болып ғылым туралы заң қабылданды. Енді бұл жерде ғылымды насихаттау болғандықтан музейдің басты жаңа мақсаттарының бірі. Сондықтан да біз ғылым жағын бас айтамыз. Тәуелсіздік жылдары Қазақстан ғылымдарының ғылыми зерттеу жұмыстары маңызды табыстарға қол жеткізді. Жоғарғы жетістіктеріміз бен бағындырған белестеріміз туралы нақтылы мәлімет беретін тарихи мұрағат ұрпақ игілігіне жарай бермек.
Міне, кеудемізде өшпейтін үміт тұғытын лаулатып, тағы бір жаңа күн басталды. Армандарыңыз асқақ, мақсаттарыңыз мығым болсын. Өйткені уақыт әрдайым өзіне сенді жандарды ғана таңдайды. Күн шуағымен нұрланған жаңа күннің жақсылығы таусылмасын. Төбемізде көк байрағымыз желбіреп, еліміздің тәуелсіздігі тұғырлана берсін дейміз. Мереке құтты болсын ағайын. Біздің таңғы жүздесуіміз осымен аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болайық.